қазақстандықтар үшін алдағы уақытта Армениядан көлік сатып алу тиімсіз болуы мүмкін. Себебі келер жылдан кеден салығы өседі. Қаңтардан қалаға 100 мыңнан астам көлік әкелінген. Бұл былтырғыдан 2,5 есе көп. Келесі жылы 1 қаңтарда жеңілдіктер күшін жояды. Армения Еуразиялық экономикалық одаққа мүше ел, сондықтан бұл жағдай Еуразиялық экономикалық комиссияның 2017 жылғы шешімімен реттеледі. Ал жаңа тәртіптің қолданылуына 89 күн қалды. Қазақстанға көліктер Армениядан басқа Ресей мен Қырғызстаннан әкелінеді. Айырғалпақты ағайындар көлікті әлі де жеңілдікпен ала алады. Былтыр жазда ел үкіметі Еуразиялық экономикалық одақтан тыс жерде 2014 жылға дейін шығарылған көліктерге баж салығын азайтқан. Салық төмендеп көлік саудасы өсті, ел бюджетіне түсім артты. Салықты азайтудың тағы бір себебі экологияны жақсарту. Гибридті қозғалтқышты көліктерге де баж салығының ең төмен мөлшері қарастырылған. Электромобильдер үшін кедендік баж салығы алынып тасталды. Еуразиялық экономикалық одақтан тыс жерде шығарылған автокөліктерге төмендетілген баж салығының мерзімі биыл 31 желтоқсанда бітеді. Мотивировать людей, почему он должен ездить? Жұртты зиян келтірмейтін көліктерге мінуге ынталандыру қажет. Халқымыз саналы деп санаймын. Егер жанармай құймай қаржысын үнемдейтін білсе, қалаларымызда электр көліктер саны артады деп ойлаймын.